Айбек Асқарбекұлы, дұрыс отбасы мемлекеттің тірегі. Бұл неке жалпы жариялық, бұл неке үлкен жауапкершілік жүктейді. Үлкен жариялық пен жауапкершілікті жүктейді. Және де ер мен әйелдің бір-бірінің алдындағы міндеттеріне адал болу жүктейді. Яғни екеуі бір-бірінің алдындағы міндеттер және балаларының алдында, ата-анасының алдында, екі жақтың да және қоғамның алдындағы міндеттер дұрыс орындайтын болса, бұл дұрыс отбасы болады. Дұрыс неке осы жерде қалыптасады. Дұрыс отбасы болады. Дұрыс отбасы дұрыс отанның тірегі. Мемлекеттің тірегі. Еліміздің тірегі. Ал енді бұл жерде бұл адасқан бауырларымыз, шариғаттан шатасып, ақидадан адасқандар, бұлар не істейді? Мен намаз оқиым, сен намаз оқисың. Ал сенің атаның, менің атаным намаз оқымайды. Яғни бұлар намаз оқымаса, бұларды мұсылман деп есептемейміз, яғни кәпір. Сондықтан да олардың рұқсатын сен де алмай ақ қой, мен де айтуыма қажет жоқ. Өз басымызша пікірлес достарымызды жинаймыз да, некемізді қиямыз, сөйтіп өмір сүреміз деп бұлар не алады. Өткен жолы ғана қоғамда болып жатқан, біздің Атырау облысында болып жатқан оқиғаны айтып өтейін. Бір емес бірнешеуі бар. Біреуіне бардық, жаңағы қызды үйіне келін қылып түсіргеннен кейін қыздың ата-анасы келіп қызды алып кетеді. Қызды алып кетті. Енді бұлар бұл жігітті сотқа беріп жатыр. Бұл жерде үш бап қолданып жатыр. Біріншісі қызды алып қашу, адам ұрлау. Екіншісі заңсыз дін насихатын жүргізу. Үшіншісі жаңағы есімнен шығып қалды. Үшіншісі де үш бап бойынша баланы сотқа тартып жатыр қазір. Енді бұл жерде баланың қателігіне қызға хабарласқан, сен кел, сенің атаң намаз оқымайды, менің атам намаз оқымайды, екеуміз бір жерде некеміз қиямыз, сосын үйлене саламыз. Қыз басында келіскен, соңында ата-анасы келіп қорқытқан, ата-анасы келіп қорқытып үйіне алып кеткеннен кейін қыз басқа сөйледі. Бұл жерде ата-анасы неге дұрыс? Неге ата-анасының рұқсатынсыз алып кетіп отыр? Ата-анасының хабарынсыз алып кетіп отыр. Намаз оқымайды деген нәрсені сылтау етіп, желеу етіп, оларды өздерін мұсылманмын деп есептейтін ата-ананы кәпірге шығарып отыр, яғни кәпір деп отыр. Бұл жерде неке дұрыс емес. Енді тағы бір оқиға, қоғамда біздің Атырауда болған оқиға, жаңағы түрмеде жатқан азамат, Павлодарда түрмеде жатыр, Атыраудан қыз түрмеге барады да, жеке екі күн кездеседі екен ғой, сол кездесуге барып қыз кездеседі, сол түрмеден некесін қияды, сол түрмеден қыздың аяғы ауыр болады, сөйтіп қайтып келіп Атырауда ата-анасының үйінде босанып отыр. Бұл дегеніміз қазақ үшін трагедия. Ешқандай қыз біз тарихтан алып қарайтын болсақ, ата-анасының үйінде босанбаған. Және де түрмедегі азамат бас бостандығы жоқ азамат. Некенің бір шарты бас бостандығы болу керек. Енді тағы бір шарты бұл азамат ана қызды өзіне жар қылып алғаннан кейін өзі отбасы болғаннан кейін оны асырай алатын мүмкіндігі болу керек. Ол қалай асырай алады? Ол түрмеде жатыр. Осындай некені аяққа таптап, осындай неке деген қасиетті ұғымды аяққа таптап, неке деген қасиетті ұғымды жоққа шығарып жатқандар бар. Мынандай да оқиға болды. Қыз бен жігіт екеуі де жаңағы дәстүрлі емес діни бағыттың өкілі, екеуі ешқандай куә жоқ, екеуі кіргенде некесін қиып алған. Өздері неке қиып алған. Бұл қалай деп сұрасақ, Адам ата мен Хауа ана неке қиған кезде куәлері болған жоқ қой дейді. Осындай да қисық пікірлерді, қисық ұстанымды ұстанатындар қазір қоғамымызда көптеп кездеседі.